Бүкіл әлемде сұранысқа ие аксессуарлардың бірі сөмке. Кішкентай сөмкенің үлкен тарихы қандай? Трендтен мүлде жоғалмайтын сөмкелерше. Осы маусымда дизайнерлер немен таңғалдырады бүгінгі бейне материалда. Ең алғаш сөмкені ойлап табу идеясы 17-ші ғасырда Людовик 14-тің сырт киіміне тігілген қалтадан басталыпты. Ал оған дейін адамдар ұсақ-түйек заттарды таяққа байланған қапшыққа салып жүретін. Кейінірек француз аруларының қолға ұстайтын сөмкесі пайда болып, оны пампадур деп атаған. Біртіндеп сөмкенің көлемі де үлкейіп, түрлі материалдан жасалған сөмкелер сәнге кірген. Күз-қыз коллекциясы 2019-2020 жылғы жаңа коллекциялар, бізде осы модельдер яғни орташа сөмкелер, жеңіл, әрі ыңғайлы сөмкелердің бірі болып табылады осы модельдер. Питон принті, олар ешқашан трендтен шықпайды. Және де сәнгер арулары арналған модельдер болып табылады осылар. Ашық түсті, әдемі көрінетін, көзге ерекше түсетін модельдер осылар болып табылады. Егер сіз бойшаң болсаңыз, көлемдірек сөмкелерді таңдаңыз. Және сөмкен иыққа асынғаннан қолға ұстаған әдемірек көрінет. Ал егер бойыңыз аласа болса, кішкентай сөмкелер жараса түсер анық. Сондай ақ бауы ұзын сөмке сіздің бойыңызды ұзартып көрсетеді. Трендтегі сөмкелер, кішкентай сөмкелер иықтан асып кигенге, кигенге ыңғайлы сөмкелердің бірі ол мынандай модельдер. Яғни бұларды бір жаққа барсаңыз да кисеңіз болады, күнделікті кигенге де әдемі жарасатын сөмкелердің бірі. Биыл күз мезгілінде трендтегі сумкалардың бірі бұл шопер сумкалар. Ауқымды, көлемді сумкалар. Бұл әртүрлі брендтерде бар. Яғни барлық бренд осы жылы шопер сумкаларын шығарды. Екіншісі бұл клатчтар. Бұл қолтыққа қыса салатын. Ыңғайсыз болғанмен бұл бір керемет трендтердің бірі. Сәннің бір орында тұрмайтын кейіпкеріміз Аружан да қостайды. Бір қызығы ол көлемді сөмкені мүлде сатып алмаймын дейді. Мен өзім кішкентай сумкаларды жақсы көремін. Және сумка таңдаған кезде оның біріншіден сапасына, одан кейін барып оның ішіне қандай заттар сияды, не сияды, әдемілігіне қараймын. Трендке көбінесе қызыға қоймаймын, бірақ өзіме ұнап тұрса әрине алуға болады. Бүгінгі таңда сауда брендтері нәзік жандылардың сұранысына ілесу үшін қызу бәсекеге түсуде. Бірі қолтырауының терісінен тіксе, енді бірі таза былғарыдан жасап әлек. Талғамға талас шоу, ең бастысы өзіңізге ыңғайлысын таңдаңыз.